Снайпер әйел жасырынып отырып, ұшақтың келуін күтеді. Ал ұшақтан бір ер адам шыққан сәтте, әйел бірден оқ атады. Содан кейін ол пайдаланылған гильзаны көтеріп алып, қашу жоспарын ойластырады. Басқа жерде бір ер адам қорқынышты түсінен оянып, түнде көлікке отырып жолға шығады. Ол сұмдық түсті ұмытқысы келеді. Таң атқанға дейін теңіз жағасында уақыт өткізіп, ит жетектеген бақытты жұпқа мұңая қарап тұрады. Кейінірек ол белгісіз біреуден хат алады да теңіз жаяу әскерінің базасына аттанады. Федералдық аумаққа кірген соң, өзін агент Бартолому деп таныстырған әйелдің кеңсесіне барады. Әйел оның әскери отбасынан шыққанын және 113-ші аса қиын нысананы жойған элиталық мерген екенін біледі. Зейнетке шыққаннан кейін Леви жеке тапсырыстарды орындай бастаған. Бірақ қазір ешбір міндеттемесі жоқ. Ол теңіз жаяу әскерлерімен кез келген сәтте жұмыс істеуге дайын болғанымен, ешқандай келісімшарттарға қол қоймайды, өйткені әскери психолог оны қызметке жарамсыз деп таныған. Ол жалғыз. Оның нәзік жанды сүйгені де, тағдырына алаңдайтын жақын туысы да жоқ. Леви ешқандай есірткі немесе басқа заттарды қолданбайды, өйткені олардың барлығы оның дәлдігін төмендетеді. Ол дәрігердің қорытындысын қайта қарауды талап ете алар еді, бірақ бұған мән бермейді. Шын мәнінде ол өмірдегі көптеген нәрселерді мағынасыз деп санайды. Осы кезде Литваның шағын ауылындағы зиратта бір ер адам аккордеонда бақтың әуенін ойнап отыр. Оған қызы жақындайды. Бұл біз киноның басында көрген мерген, есімі Дроса. Бүгін олардың анасы мен әйелі үшін еске алу күні, және олар жыл сайын оның қабірінің басында кездесуге тырысады. Әкесі Дросаның Беларусь олигархын жоюға келісімшарт алғанын естіген. Қызы бұл істің қиын болғанын мойындайды, өйткені өлтірілген адамның 4 баласы болған. Бірақ әкесі оған олигархтың жаяу әскерге қарсы миналарға арналған фосфор бомбаларын сатқанын еске салады. Ол адамның кесірінен қанша баланың денсаулығынан немесе өмірінен айырылғанын санау мүмкін емес. Дроса әкесіне гильзаны ұстатады. Әкесі оны бірнеше басқа гильзамен бірге әмиянына салып, қызының дұрыс нәрсе жасап жүргеніне сенімді екенін білдіреді. Ол Дросадан қасында 2 аптадай қалуын сұрайды. Бірақ қызы ертең Мәскеуге жетуі керек деген бұйрық алып қойған. Бұл әкесіне ұнамайды, өйткені Дроса литвалық, және оның ешкімге бағынуға міндеті жоқ. Ол ауыр дертке шалдыққан, азапқа толы өлімді күткісі келмейді. Сондықтан Валентин күнінде өз өмірін қиюға шешім қабылдаған. Қай жерде болса да қызына 14 ақпанда оған арнап бір шам жағып, Орионға қарап, қоштасуын өтінеді. Біраз уақыт өткен соң, Леви кезекті тапсырмаға аттанады. Оның ұшағы қонуға тыйым салынған аймаққа бара алмайды. Бекетіне жету үшін ол солтүстікке қарай 38 шақырым жаяу жүруі керек. Одан барлық гаджеттерін және сағатын алып қояды. Бірақ мөрленген конверт ұстатады, онда тапсырманың мән жайы жазылған. Леви парашютпен секіріп, көп ұзамай орманға қонады. Ол тауларды асып өтіп, межелі жерге жетеді. Оны өз орнын тапсыруы тиіс сарбаз қарсы алады. Бұл Джаспер. Ол мұнда жалғыз өзі 1 жылын өткізген. Сондықтан Левиді көргеніне өте қуанышты. Леви өзінің миссиясы туралы ештеңе білмейтінін, тіпті қай елде жүргенінен де бейхабар екенін мойындайды. Джаспер де оны жұбата алмайды, өйткені ол да дәл сондай жағдайға тап болған. Көп ұзамай сарбаз оны мұнараға апарады. Бұл алдағы 1 жыл бойы Левидің тұратын орны болма. Мұнара толық автономды. Онда күн панельдер, генератор және жауын суын жинау жүйесі бар. Жақын маңда жабайы аңдар жеткілікті, тіпті шағын бақта бар. Ал шатқалдың арғы бетінде дәл осындай тағы бір бекет орналасқан. Ол шығыс блогына тиесілі. Леви тіпті қаласа да ол жаққа өте алмайды. Шатқалдың беткейлері миналанған, түрлі қақпандарға толы. Сондықтан әр жақ өз міндетін ғана атқарады. Мұндағы жұмыс қарапайым, бірақ білікті маманға арналған. Леви күн сайын батыс шекарасын патрульдеп, бекітілген қорғаныс нүктелерін тексеруі керек. Сыртқы әлеммен байланыс әр 30 күн сайын ғана орнатылады. Шекара бойына орнатылған спутниктік таратқыштар шатқалды бүркемелеп, жалған сигналдар жібереді. Сондықтан бұл орын барлау спутниктері мен дрондар үшін мүлде көрінбейді. Ешқандай байланыс жоқ. Егер жағдай тым ушығып кетсе, арнайы дабыл батырмасы бар. Ол басылған жағдайда билікке шұғыл хабар беріледі. Егер барлық жүйелер істен шықса немесе басып кіру орын алса, жүйе қаңғыбас ит хаттамасын іске қосады. Джастин оның не екенін білмейді. Бірақ егер Леви дабыл сиреналарын естісе, ең дұрыс шешім мүмкіндігінше алыстап кету. Оның ойынша, мұның бәрі қырғи қабақ соғысына байланысты. Жыл сайын батыстан біреу осы жақты патрульдейді, ал шығыстан біреу өз жағын күзетеді. Бірақ 75 жыл бойы ешкім шатқалдың ішінде не бар екенін нақты білмейді. Басты мақсат шатқалда не болса да оның сыртқа шығуына жол берме. 1 жыл бұрын бұл орынды қабылдағанда Джастин де алдындағы күзетші есінен ауысқан деп ойлаған. Алайда ол кейін күзетшілер қуыс адамдар деп атаған нәрсені көруге мәжбүр болды. Джастин олардың не екенін білмейді. Бұл атау белгілі бір ақынның шығармасынан алынған көрінеді. Оның білетіні 40-шы жылдардың соңында
шатқалды тазарту үшін 3 батальон, яғни 2000-нан 4000-ға дейін атты әскер жіберілген. Бірақ солардың ешқайсысы қайтып оралмаған. Осыдан кейін билік шатқалды бақылау жүйесіне көшкен. Джастин бұл туралы алдындағы күзетшілерден естіген. Бірақ бұл ақпарат бұзылған телефон сияқты өзгеріске ұшыраған болуы мүмкін. Алайда ол өзі шатқал тозаққа кіреберіс деп санайды. Ал олардың міндеті қақпаны күзету. Екеуі қоштасады. Содан кейін Джастин тікұшақ оны алып кететін орынға бет алады. Көп ұзамай көкте ұшақ көрінеді де арқан тастайды. Джастин оған жармасып, көтеріліп келе жатқанда, ұшқыш оған оқ атып, денесін төменге лақтырып жібереді. Осыдан кейін ол агент Бартоломуға байланысқа шығып, кезекті күзетшінің ауысымы сәтті аяқталғанын хабарлайды. Бір ай өтеді. Леви өз міндеттерін мұқият орындайды. Күн сайын шекараны патрульдейді. Барлық қаруларды тексереді. Миналардың дайындығын қадағалайды. Соңында радио арқылы басшылыққа бәрінің дұрыс екенін хабарлайды. Бос уақытында кітап оқиды. Өйткені мұнарада кітап жеткілікті. Бір күні Леви қабырғадағы бірнеше жазуды байқайды. Бұл оның алдындағы күзетшілер қалдырған цитаталар сияқты. Олардың кейбірі бірнеше 10 жылдық бұрын жазылған. Кейде ол бақпен айналысып, маусымның соңғы өнімін жинайды. Бір күні ол шатқалдың арғы бетінен араның дауысын естиді. Қос дүрбі арқылы қараса, бір әйелді көреді. Бұл Дрос. Ол да қарсы жақтағы әріптесін байқап көруге тырысады. Бірақ Леви алыстап кеткенде қайтадан жұмысына кіріседі. Сол түні Леви әдеттегі қорқынышты түсінен шошып оянып, орнынан атып тұрып, мылтығын қолына алады. Алайда ол байқаусызда стаканды сындырып, шынның сынықтарына аяғын жарақаттап алады. Едендегі қан іздері оны есіне түсіруге көмектеседі. Ол дүрбіні алып арғы жаққа қарайды. Дроса да иықтамай отыр. Бірақ ол Левидің өзіне қарап тұрғанын байқаған сәт. Шамдарын өшіріп, бөлменің тереңіне кіріп кетеді. Тағы бір ай өтеді. Дроса туған күнін атап өтеді. Содан кейін Левиді бақылап жүруді әдетке айналдырады. Шыпысқан ол әзіл жасауды ұйғарады. Атылған оқтың дауысы Левидің назарын аудартады. Леви дүрбісін алғанды. Дроса оған есімін сұраған жазуды көрсетеді. Леви байланысқа түсуге тыйым салынғанын ескертеді. Бірақ Дроса оған мән бермейді. Ол өз есімін жаз. Бүгін туған күні екенін айты. Осы күні не істесе де өз еркі екенін мәлімдейді. Леви күліп, өз есімін жазып береді. Оның құрметіне ішімдік ішуді ұсынады. Дроса музыка қосы. Онымен бірге билеуді сұрайды. Алайда Леви билей алмайтынын айтады. Дроса сенбейді. Оның бір нәрсені жақсы істейтіні анық қой. Леви өз мергендігімен мақтанады. Дроса оған дәлел көрсетуді талап етеді. Леви парапеттің шетіне флегасын қой. Оны атып түсіруді жоспарлайды. Бірақ Дроса бірінші боп оқ атып, оны жерге құлатып жібереді. Жауап ретінде Леви оның шарап бөтелкесін атып, күл талқанын шығарады. Дроса басына тағы бір бөтелке қой. Левиге жаттығуды жалғастыра беруіне мүмкіндік береді. Алайда кенеттен тепе-теңдігін жоғалды. Селк ете қалып, бөтелкені алып тастайды. Ол алақанымен төменді нұсқайды. Леви дүрбісін қараңғылыққа бағыттайды. Және көп ұзамай бір нәрсенің қимылдап жатқанын байқайды. Бұл түрі ағашқа ұқсайтын сініксіз тіршілік иесі. Осы сәтте Леви оқ атады. Дәл сол мезетте олардың бірі минаға басы. Жарылыспен күлге айналады. Бірақ қалғандары қабырғаға өрмеле. Жоғары қарай қозғала береді. Енді Дроса да оқ жаудыра бастайды. Левиге құбыжықтарды тоқтатуға көмектеседі. Екеуі бірнеше құбыжықты жойған соң, айнала тыныштыққа батады. Алайда Дроса парапеттен сәл шегінгені сол еді. Жиегінен ағаш бұтақтарына ұқсас саусақтар жармасады. Ағашқа ұқсас бір мақұлық жоғары қарай өрмелеп келеді. Ол Дросаның атқан оғына мүлде мән берме. Оған қарай жылжи береді. Сол сәтте Леви оны мерген мылтығымен атып түсіреді. Дереу аңғарады. Қуыс адамдар енді Дросаның бекетіне де шабуыл жасап жатыр. Сондықтан Леви енді қарсы бетке оқ жаудырып, әйелге көмектеседі. Шатқал шетінде миналар бірінен соң бірі жарылады. Жарылыстың толқыны Дросаны шетке лақтырады. Бірақ Леви оны пулеметпен жабады. Бұған дейін ол да оған дәл осылай көмектескен еді. Ақыры шабуыл тоқтайды. Екеуі қараңғылықта ұзақ отырып қалады. Тек өздеріне келуге тырысы. Содан кейін Дроса шайқас кезінде байқамай қалған жарасын таңады. Сосын қағазға, бұл өмірімдегі ең керемет туған күн болды, деп жазады. Таңертең Леви өз бекетін тексереді. Түнгі шайқастан кейін қираған қорғаныс аймақтарын дәнекерлеп жөндейді. Және қосымша миналар орнатады. Кенеттен шатқал түбінен бір дрон көтеріліп келеді. Бұл визе жағындағы мұнараның зеңбірегін бірден іске қосады. Леви алаңдап, не болатынын бақылап тұрады. Алайда дрон ұшып кетеді. Ал зеңбірек қайтадан тынышталады. Тағы бір ай өтеді. Леви бос уақытында тұрмыстық жұмыстармен айналысады. Ал Дроса пианино ойнайды. Бір күні Дроса шатқалдың арғы бетінде жанып тұрған рождестволық шыршаны және оған арналған мерекелік хабарламаны көреді. Екеуі бірге қардан мүсін жаса. Оларды бір-бірінің құрметіне атайды. Осылайша екеуі бір-біріне жақындай түскендей. Тіпті шахмат ойнай бастайды. Әрқайсысы кезек-кезек өз жүрістерін дауыстап хабарлайды. Бір кеште олар шынайы барабан дуэлін ұйымдастырады. Қолға түскеннің бәрін соқпалы аспап ретінде пайдаланып, қызу концерт қояды. Ақпан келеді. Леви тағы да қорқынышты түс көріп, оянып кетеді. Ол балконға
шығады. Далада ызғарлы жел олып тұр. Осы сәтте ол Дросаның да ұйықтамағанын байқайды. Таңертең Леви оған хат жазады, бірақ Дроса жауап бермейді. Өйткені бүгін 14 ақпан. Ол бақтың күйтабақтарын қосы. Әкесін есіне алып, көз жасына ерік береді. Леви бұны байқа, не болғанын сұрайды. Дроса оның бүгінгі күннің ауыр екенін мойындайды. Осы сәтте оның қасында Леви болғанын қалайды. Сол түні Леви ұйықтай алмайды. Көңіліне ауыр ойдысы, ештеңені түсіне алар емес. Содан кейін қабырғада жазылған бір цитатаны оқиды. Онда алыстан келгендердің батылдығы туралы айтылған. Осыдан кейін Леви бір күрделі құрылғы құрастыруға кіріседі. Таңертең Дроса Левидің гранатометпен арғы жағына арқанмен байланған снаряд атқанын көреді. Осылайша ол шатқалдың үстінен уақытша өткел орнатады. Дроса жүгіріп бар, құлаған снарядтың бықсып жатқан қалдықтарын сөндіреді. Содан кейін арқанды ағашқа бекітеді. Осы кезде ол жерде бір жазба жатыпты. Бұл кешкі асқа шақыру еке. Леви өзін ретке келтіріп, дала гүлдерінен шағын букет жинайды. Сосын арқанға жабысы, өзен үстімен арғы бетке сырғиды. Алайда соңына жетпей ақ жылдамдығы баяула. Енді қолмен тартылып шығуға тура келеді. Бұл оңай емес. Дроса оған қоян етінен жасалған бәліш ұсынса, Леви өзімен бірге әкелген гүлдерді ұсынады. Ол таңданысын жасыра алмайды. Жақыннан қарағанда Дроса тіпті де сұлу көрінеді. Дроса оған алдымен моншаға түсуді ұсынады. Өйткені арқаннан өткенде Леви әбден терлеп кеткен. Леви күліп арқанның тартылысын дұрыс есептемегенін түсіндіреді. Дроса оған моншаға бұрынғы тұрғындар қалдырып кеткен киім әкелуге уәде береді. Бірақ оны алысқа іліп қояды. Левидің жалаңаш күйде жүгіріп барып, киімін алуына тура келеді. Кейін екеуі бірге түскі ас ішіп отыр. Әлемнің қай бұрышында жүргендерін болжай бастайды. Екеуі де бұл жерге ес-түссіз әкелінген. Сондықтан нақты білмейді. Бірақ Леви бір нәрсені анық айта алады. Бұл солтүстік жарты шар. Содан кейін ол өзінің мерген екенін мойындайды. Осы сәтте Дроса оның кім екенін бірден түсінеді. Оның Йемендегі атақты дәл соққысы мергендік өнердің шыңы болған еді. Алайда Леви әңгімені қайтадан олардың тұрған орнына бұрады. Дроса әкесінің оған шындықтың барлығын білмеуді ұсынғанын айтады. Леви өз балалық шағын еске алады. Ол Орегонда өскен. Әкесі оған атыс өнерін үйреткен. Сол түні екеуі музыка қосады. Дроса ақыры Левиді биге шақырып, оны билеуге мәжбүр етеді. Осы сәтте ол Левидің өтірік айтқанын аңғарады. Ол би билеуді біледі екен. Леви өте икемді қозғалады. Екеуі бір-біріне жақындай түседі. Осыдан кейін екеуі ұзақ сөйлеседі. Бірін-бірі тереңірек танығысы келеді. Леви Дросаға арналған өлең жазғанын мойындайды. Бірақ оны оқудан бас тартады. Таңертең Леви Дросамен қоштасып, оның бәліші керемет болғанын айтады. Содан кейін арқан арқылы өз жағына орала бастайды. Алайда ол жақындағанда кенеттен мина жарылады. Арқан үзіліп, Леви шатқалға құлап кетеді. Дроса бірден қаруын және парашютін алып, оның артынан секіреді. Бірақ шатқалдың түбін қою тұман басқа. Астында буырқанып аққан өзен бар еді. Ол суға күмбет етсі, тез батып кетеді. Дроса әупірімде парашют жіптерін қиып үлгереді. Алайда ол барлық жабдықтарынан айырылып, ағысқа қарсы күресуге мәжбүр болады. Ақыры ол судың бетінде қалқып бара жатқан құлаған ағашқа жармасы аман қалуға тырысады. Осы уақытта Леви шатқалдың алып ағаштарының бірінде төңкеріліп, ес-түссіз салбырап тұр. Ол өзіне төнген қауіптен бейхабар. Ағаштың бұтақтары кенеттірілі, алып жәндікке ұқсайтын қорқынышты жаратылысқа айнала бастайды. Бұл құбыжық Левиді жеп қоюға дайындалып тұр. Абырой болғанда Леви есін жинап, дер кезінде қаруын алып, ажал құшағынан құтылады. Осы сәтте Дроса мылтық дауысын естіп, оның бағытына қарай асыға жүгіреді. Ал Леви болса ағаштан құлап кетеді. Ол тамырлардың үстіне құлап түскенде, олар кенеттен қозғалып, оны жер астына тарта бастайды. Бұл тамырлар тір, және Левиді жеп қоюды көздеп тұрғандай. Оның астында алып, үңірейген түнек құз ашылып, оны түпсіз тұңғиыққа жұтып жіберме. Дәл сол кезде Дроса жетіп келе, қарудан оқ жаудырады. Оның соққысынан кейін тамырлар шегініп, қайта жым-жылас болады. Леви оған өмірін сақтап қалғаны үшін алғыс айтады. Бірақ Дроса бұған аса мән бермейді. Ол Леви де дәл солай жасар еді деп сенімді. Олар қалың тұман басқан орман ішінде қай жолмен шығуға болатынын талқылап келе жатады. Кенеттен бір-біріне шырмалған тамырлардан жасалған үрейлі ат оларға қарай атойлап шабады. Аттың үстінде өсімдікке ұқсайтын беймәлім гуманоид отыр. Леви мен Дроса дереу қаруларын алып, оған оқ жаудырады. Бірақ сұмдық жаратылыс қауырт қимылда оқтардан сытылып кетеді. Гуманоид Дросаға тап береді. Ал Леви тамырдан жаралған атты тоқтатуға тырысады. Бұл сұрапыл шайқаста екеуі әзер дегенде жеңіске жетеді. Тыныстарын басып өздеріне келген соң, Леви осы құбыжықтардың тірі адамдармен қоректенетінін топшылайды. Дроса өздерінің арқанды өзенде жоғалтып алғанын түсінеді. Олар енді шатқалдың жоғарғы жағына қалай өрмелеп шығатындарын білмейді. Дроса өзенді бойлай жүруді ұсынып, бір жерден шығатын
жол табылар деп үміттенеді. Леви кенет жерде жатқан құлаған салт аттыны нұсқайды. Оның үстіндегі киімнің жыртылған жұрнақтарын көріп, бұлар соғыстан кейінгі 1940 жылдардың формасы екенін аңғарады. Яғни бұлар осы шатқалда жоғалып кеткен кавалеристердің қалдықтары болуы мүмкін. Олар жолға шығып, айналадағы қорқынышты көріністерге көз тастайды. Ағаштар мен бұталардың қиысы, қыңыр біткен пішіндерінде айқын адам келбеттері байқалады. Бұл жер тірілердің мекені емес еді. Көп ұзамай, олар ішінара қираған ғимараттарға тап болады. Жер сілкінісінен бүлінгендей көрінеді. Бір ғимараттың шіркеуге ұқсайтынын байқа, ішке кіреді. Орындықтар әлі орнында, ал олардың үстінде адам сүйектерінің шашылып жатқанын көреді. Леви таныс иісті сезіп, мұндағылар цианидпен уланғанын түсінеді. Бірақ бұл қалай болға? Дроса бұл жерден тезірек кетуге шақырады. Сол сәтте төбеден алып өрмекшілер оларға қарай төгіледі. Екеуі оқ жаудыр, шығар есікке қарай жүгіргенде орындықтардағы мумияланған денелер қозғала бастайды. Дроса гранатометпен шіркеудің қабырғасына аты өртеп жібереді. Олар бұл тозақтан әрең дегенде қашып шығады. Жасырынуға тырысқанымен бұл мүмкін емес еді. Айналаның бәрі құбыжықтарға тол. Дроса шатқалдың қабырғасына жақын жүруді ұсынады. Өйткені ең болмағанда арттарынан шабуыл жасалмайды. Олар сонда жүгір, жарға кіріктірілген біршама бүтін қалған ангарға тап болады. Осы жерге бекіні аздап демалуға мүмкіндік туады. Біраздан соң бұл шатқалдың ішінде құпия база барын түсінеді. Лабораторияға кірген олар химиялық заттармен құралдарға толы бөлмені көреді. Тінтіп жүріп, Леви генераторға салынған ескі пленка таспасын табады. Қаншама жыл өтсе де жарық қосылады. Леви проекторды іске қосып, фильмді көруге мүмкіндік алады. Таспада зертханашының құпия коалиция туралы айтқаны көрінеді. Екінші дүниежүзілік соғыстың соңына қарай Оппенгеймер ядролық бомба жасап жатқанда мұндағылар көріп білмеген күшке ие химиялық оқ тұмсық дайындап жатқан еді. Кенет шатқалды күшті жер сілкінісі шайға зертхананы қиратады. Нәтижесінде биохимиялық ластану адам діңкісін өсімдіктермен, жануарлармен және тіпті жәндіктермен біріктіріп, оларды құбыжықтарға айналдырған. Алайда кейбір адамдар инфекцияға төзімді болып шыққан. Егер 5 күн ішінде мутация белгілері байқалмаса, онда адам иммунитетке ие. Экранда әйел ғалымның денесінде қорқынышты өзгерістер пайда бола бастағаны көрінеді. Осы сәтте Дроса зертханада пломбаланған ампуланы байқайды. Оның ішінде қандай да бір ерітінді бар. Фильмде ғалым сөзін жалғастырып, адамзаттың аман қалуы тек осы шатқалдың өткізбейтін аймақта орналасқандығына байланысты екенін айтады. Ол барлығынан кешірім сұрап, Құдайдың оларға рақым етуін тілейді. Фильмнің соңында Жұп өз жолын жалғастырып, 20 ғасырдың ортасында болмаған заманауи жабдықтары бар бөлмені табады. Демек, бұл зертхана жақында ғана жұмыс істеген. Бірақ неге оны жай ғана бомбалап, адамзатқа төнген қауіпті жойып жібермеді? Лиам компьютерді іске қосып, Дарклайк атты әскери ұйымның атауын оқиды. Ол олардың әскерилерге емес, өте бай және ықпалды жеке компанияға жұмыс істегенін түсінеді. Дарклайк дрондары бүкіл әлем бойынша гибрид үлгілерін жинайтынын білетін Лиам бұл компания супер жауынгерлер жасап, өз құпияларын қорғап жүргеніне көз жеткізеді. Осы кезде Леви Stray Dog деген бағдарламаның атауын көреді. Джареттің ескертуін есіне түсіреді. Ол оның төтенше жағдай кезінде шатқалды жоюға арналған жылу бомбасының кодтық атауы екенін түсінеді. Бірақ жер сілкінісі оны зақымдап тастаған сияқты. Леви Дросаға бұрылып, егер біз бұл жерден шыға алмасақ та, мен сені кездестіргенім үшін бәрібір өкінбеймін дейді. Олар алдағы сапарға дайындала бастаған сәтте, Дроса есік алдындағы сөмкесін ұмытып кеткенін есіне алады. Ол сөмкеде олардың барлық оқ дәрілері болған еді. Олардың артқа қайтудан басқа амалы жоқ. Жау көзінен тасалану үшін түтін гранатасын лақтырып, олар сыртқа бет алады. Дроса сөмкесін көтеріп алуға үлгереді. Бірақ сол сәтте тұманның ішінен ұзын тамыр атып шығып, оның аяғын шап беріп ұстап, зор жылдамдықпен сүйрей жөнеледі. Тамыр Левидің жанынан зулап өте шығады. Жылқы мінген бір тамыр жазушы әйелді іліп әкетіп, қараңғылыққа сіңіп кетеді. Дроса тамырды кесіп тастауға тырысады, бірақ әлденеге қатты соғылып, есінен танып қалады. Леви оны құтқару үшін соңынан қуа жөнеледі де, көп ұзамай қирап жатқан зымыран шахтасын табады. Дроса есін жиғанда өзін бір бөлмеде төбеге ілулі күйде көреді. Оның қарсы алдында қуыс көзді бір адам кейіптес қорқыныш оған тесірейе қарап, қай жерден жей бастау керектігін шешіп тұрғанда. Дроса арқаннан босанып, құбыжықпен айқасады. Бірақ ол өте күшті еді. Әйел жердегі оттан бір шоқ ағаш алып, оны тірідей өртеп жібереді. Алайда ол бәрібір оны жеңуге шақ қалады. Дәл сол кезде Леви жетіп келіп, Дросаны құтқарады. Ол күйіп кеткен құбыжыққа қарап, оның өзінің ізашарларының бірі екенін түсінеді. Дәл сол офицер кезінде бұл тіршілік иелеріне қуыс адамдар деген атау берген жан. Олар жолға шығып, көп ұзамай зақымдалған зымырандар мен мутант адамдардың тобын байқайды. Бұл тіршілік иелері өсімдіктермен бірігіп кеткені сонша, бүкіл кеңістік бір өрмекшінің қорқынышты торына айналғанда. Дроса мен Леви ақырын өтіп кетуге тырысады. Бірақ кенеттен өсімдік адамдарының бірі Дросаны шап беріп ұстап алады. Леви оны босатуға жанталасады. Олар қашып бара жатып,
тірі тамырларға оқ жаудырады. Дроса гранатометпен атып, жартылай өсімдікке айналған мутанттарды өртеп жібереді. Осылайша екеуі құтылып кетеді. Жолда олар қуатты лебедкасы бар жұмыс істеп тұрған джипті тауып, оны жартасқа қарай айдайды. Дроса қуыс адамдармен шайқасып жатқанда, Ливи лебедканың кабелін жоғарыға лақтырып бекітеді. Ал көлік оларды жоғары қарай тарта бастайды. Бірақ құбыжықтар тоқтамайды. Жартасқа өрмелеп бара жатқанда екеуі үнемі шабуылға ұшырап, әрең дегенде құздан құлап кетуден аман қалады. Жоғарғы жағына небәрі бірнеше метр қалғанда, Ливи тайып кетіп, құлап кете жаздайды. Бірақ көліктің рамасынан ұстап үлгереді. Ол жанармай багын тесіп, арқанға жабысып тұрған құбыжықтың үстіне отын төгеді. Содан кейін Ливи оны тұтатып, джип құздан төмен құлдырайды. Құбыжықты сүйретіп әкетеді. Осы сәтті пайдаланып, Ливи мен Дроса арқанды кесіп тастайды. Ақыр олар Дросаның мұнарасына жетеді. Бір сәтке демдерін басқан соң, олар келесі қадамдарын ойластырады. Егер олар жұқтырған болса, жалғыз ғана шешім бар, қайтадан төмен түсу. Бірақ алдымен 5 күн күту керек, өйткені ауру белгілері бірден пайда болмауы мүмкін. Ливи мойындайды, оны бұл жерге жіберген себебі, оның артынан іздейтін ешкімі жоқ. Бірақ енді бәрі өзгерді. Дроса Францияға қашуды ұсынады. Бірақ Ливи алдымен шатқалды жою керек деп санайды. Ол қайтадан арғы жағына өтіп, басшылыққа радиодан хабарлайды. Барлығы қалыпты. Алайда Дарклайт дрондары шығыс бақылаушысының белсенділігін анықтап қойған. Сондықтан Бартоломей Ливиді жоюға бұйрық береді. Ол бейхабар еді, әйел оны құпия бейнебақылау арқылы көріп отыр. Және оның жер астындағы бүкіл саяхатын біліп алған. Бартоломей тікұшақ дайындауды бұйырады. Келесі таңертең Ливи мен Дроса әдеттегідей аумақты аралап жүргенде тікұшақ пайда болады. Олар орманға жасырынғанымен, дрондар оларды тауып алады. Екеуі зымыран соққысы тиетін аумақтан шығуға тырысады. Бірақ дрондар оқ жаудырып, Ливиді жаралайды. Дроса металл аңшыларды атып түсіріп, ақыр олар қауіпті аймақтан шығып кетеді. Бұл уақытта Бартоломей қабырғада қалған Будданың дәйек сөзін көреді. Ол Ливидің мұнда болғанын түсінеді және қашу уақыты жеткенін аңғарады. Алайда Ливи мен Дроса оқ жаудырып, жарылыс тізбегін тудырады. Бұл шатқалды жерсеріктерге әшкерелейді. Сол сәтте Stray Dog хаттамасы іске қосылады. Тікұшақ көтеріледі, бірақ жарылыстың соққы толқыны оны қиратады. Ливидде жарылыс лақтырып жіберіп, ол өзенге құлайды да ағыс оны алып кетеді. Дроса жақын маңдағы үңгірде 6 күн күтеді, бірақ ол оралмайды. Ақыры жалғыз өзі кетеді. Біршама уақыт өткен соң, Дроса Францияға қоныстанып, ақыры Ливидің оған жазған соңғы хатын ашады. Ішінде оның өзі жазған өлеңі бар еді. Ол жылап жібереді. Ливиді еске алады. Дроса кафеде жұмыс істей бастайды. Күндердің бір күнінде күтпеген жерден Ливиді бір істелде көріп қалады. Ол бірден жүгіріп барып, құшағына басылудан өзін әрең тежейді де жайғана. Неге сонша ұзақ жоғалып кеттің? Деп сұрайды. Ливи күлімсіреп, мен ауыр жарақат алдым дейді. Бірақ енді ол Дросаның асханасында жұмыс істеуге дайын. Олар бір-біріне қарай еңкейіп сүйіседі.